Bizim elimiz köp etnosta türlü mediyet ökülderinin kuralgan köp konfessiyalı memleket olardın bəri de bir tuasında tatu tatu ömür sürüp geledi. Al Şimkent qalasının bas imamının orınbasarı 3-ci megapoliste tıratın din ökülderinin arasındağı karım katnastı jaqsartu üçün jıl sayın sporttuk oyun türleri ұйымдастырылып тұратынын айтады. Bu birnece jıldan beri elimizde merekelenip kele jatır. Bizim elde kançama dini senim өкілдері бар. Соның қатарында, яғни барлықтары елмен, қоғаммен, халықпен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеп жатыр. Ал оның қатарында арасында да өзіміздің, яғни басым көпшілік елімізде, осы өңірімізде тұратын мұсылман жұртшылығы деп айтса қателеспеген болармыз. Бұл мерекеде сонымен қатар біздің ауыз біршілігіміз, ынтымағымыз осы дінаралық татулығымыз міндетті түрде қозғалады. Шымкент қаласында ислам дінінен бөлек елімізде рұқсат етілген бірнеше дін өкілдері өз жұмысын жалғастыруда. Олардың барлығы да бір-бірімен бірлікте өмір сүріп, қаламыздың өркендеуіне өз үлесін қосып келеді. Осыны ескерген қала басшысы өңіріміздегі түрлі дін өкілдерінің басын қосып, жиын өткізіп, оларды рухани келісім күнімен құттықтады. Барлық діни бірлестер адам баласын қоғамдық ортада мәдениетті болуға Ülkenge kürmet kişige zet kürsetuge, adaletke sıpayı bolğa üretet dep senem. Şimkent qalası boyunca ümkül imamının birinci orınbasarı. Қаламызда барлық сенім иелеріне тең құқық берілген нәтижесінде әрдін өкілдерінің өзіне тиесілі құлшылық орталарының саны жыл сайын артып келеді. Ал жиын соңында қаланың гүлденіп тұрғындардың тыныштықта өмір сүруін дәріптеп жүрген дін өкілдерінің атқарған ісі ескеріліп алғыс хатпен марапатталды.